Ықылас атындағы халық музыкалық аспаптар мұражайы екі жаңа залмен толықты. Азия мен Еуропа халықтарының музыкалық аспаптары қосымша залдарды келушілердің санын арттырып, музейдің туристік ортаға айналуына жол ашпақ. Қазіргі таңда мұражай қорында мыңнан астам музыкалық аспаптар сақталған. Келушілерге экспонаттар жайында толық мағлұмат беру үшін мәдениет ошағы заманауи ақпараттық және бейне құрылғылармен жабдықталған. Соңғы жылдарында музей қорын толықтыру мақсатында әлем халықтарының музыкалық аспаптарын музейге жинастыру жұмысымен айналысып жатыр. Қазақстандағы өзге елдің елшіліктерімен тығыз қарым-қатынас орнатылды. Соған байланысты мына Қазақстандағы басқа елдің мемлекеттерінің елшіліктерінен музей қорына сыйға жаңадан музыкалық аспаптар алынды. Сондай-ақ елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласы аясында қорда сақталған аспаптардың дыбысын қайта жаңғырту үшін «Жәдігер» атты музыкалық антология жарыққа шықты. Антология авторы дәстүрлі өнер майталмандары музейде сақталған ірі тұлғалардың домбырасымен олардың белгілі бір шығармасын орындап, дыбыстарын қайта жазып шыққан. Антологиялық жинақта осы Ықылас атындағы музыкалық аспаптарда аспап музейде сақталған сонау кешегі Құрманғазы болсын, Абай болсын, Ақан Сері болсын, Қазанғаптың барлығының домбыралары, 40-тан аса мемориалдық домбыралар осы музейде сақталған ғой. Сол музейден сол аспаптарды қайттан дыбыстандырдық. Шараның басты мақсаты бай мұрамызды насихатта оны болашақ ұрпаққа аманат ретінде жеткізіп, мүмкіндігінше насихатта болып табылады.